Рәми Ғарипов тұрағында хөйлерге ләхөйлерге боласын ке, оның ижады шул хатлым тәрән, түпі, бір осырашқанда ғына хөйләшіп тәбітіп олмай, оның ердарын ғына ярлаған көпме, ердар әлі бұнда апайдар бар, оның мұнан көрішкен, білген. Кесе давам етті, дұр рәхмәт түрге. Хәзір атымды Гүлнар аға тұғарам. Әйттім бетінде таныштырдым оның мұнан, ол бедің журналда ұшу матур бәйгелерді алып арысы. Хәйбәт шағыры, шул хәтлім образдарынан ижат етті ол. Бик яуаплы қызметкер, шундай әдәби сараларды көрісі. Мақтайым енді, қасан мақтайым енді. Әм, екебіз мұна бір қанат болып, қуанып, юрі бәтаған. Аллаға шықыр. Қауғырын құрметлі яқташтар, өзі матур залда құруыма бек шатымын. Мәске оқалаға көріліп тұрайынды, бұнда бүті ерді түрлі саралар өтіп тұралыр, лекен шылар арағынан ұттап ұшыны Рәми Ғарипов кесеғін хайлап, ұшында келе өгізге зұр рәхмет. Рәми Ғариповтың рухылыға бұға шаттыр деп ойлайым менде. Бүгінгі күнде Рәми ұттап, бүгінгі күнде Рәми Ғариповқа арнап, Силәбе қалағында, Магнитогорск қалағында зұр саралар өтті, шылай оқ. Өфі қалағында бүгін Рәми Ғариповқа арнап, Рәми Ғариповқа қарай кем беш азым деген шығыры флешмоб өтіп ята әлігі вақытта. Һәм шулай ук бәйләнештә интернет селтәрендә Рәми Ғариповтың шигырьләрен ятлау буенча видео конкурста бара әлеге мәлдә инде. 12-генә тиклем ул дәвам итә. Рәми Ғарипов мин үземә лә безнең журнал өчен дә бик якын. Минең әле эшләп утырган урыным өстәлемдә Хасандыр Рәми Ғарипов үзе утырып эшләгән иҗат иткән. Шуны мен дә мин бәхетлемен әйтеп киткем килә инде шуны. Рәми Ғариповтың ижады вақыт қоласа, вақыт қаларына ғана ғайып қалған ижад түгіл, ол бүгін де актуал, оның шығырдарына яңынан яңы ердар ел хайын тұлып тұра бетінде. Мына Рената бүгін бізге яңы ерін іш ерлап іштіріп қуандыр, бұл рахматын Рената. Рәми Ғаріпов Мәскәу үшінде ят кіші түгіл, ол шында әдәбиәт институтында білім алған, оқыған бетінде. Бына залдала Рәми Ғариф үсіндегі гимназиялы ұқып сыққан қыздар егіттәрділі мен көрем, олда бік шатлықылы, ескендер мен білім егіт әлігі әмгі ола ұқып үйріген, шыл гимназиялы білім алған. Біздің журналдың қызметкері боларақ тағы ем әйткім келе, біздің журналда әр вақыт етәксілер, шағырелер болған. Кәтибә Кинъябулатованан башлап, Гүлфия Иділбаева, Юнысова бетінде, анан Юмабикә Ильясова бүгінгі күнде, Гүлназ Мират қызы Құттуевалар біздің журналды етәкләй шуға әдәбиәткә, әлбәттә біз зур урын бирәбез, әдәби балкыш дигән рубрикабыз бар. Ай һайын анда үзебезнең билдәле шагыйрьләрнең яңа шигырьләрен биреп барабыз, хикәяләр бирәбез. Һәм шу әсе йөрәге дигән әсәлек хистәренә, әсәйләргә арналған үзебезнең конкурсыбыз бар. Шунда һәрдәле катнашырга сакырабыз. Әлфия апай һәм Мәдинә һәм бездә катнашырга һәйбәт булыр инде. Безнең журнал төрле проекттарды да тормышка ашыра, шуларның береһе, мәсәлән, безнең республиканың зур райондарының береһе, Әбиәлле районының хатын-кызларына арналған «Славные дочери Абзелиловского района Республики Башкортостанына» яңа гына чыгарган китабыбыз. Һәм ошо китапка ошо залда отырган Мәдинә Илхамова турында ла материал инген. Ошо китапты Мәдинәгә тапшырып китергә рөхсәт итегез. Ике тапкыр чыгарам. Его стихи в переводе в основном, переводе. Да. Но он на русском не сочинял. Только на нет, на русском он не сочинил, но он был хорошим переводчиком. Он переводил с русского и с других языков, да, на башкирский. Сочинял он на русском? Нет, да? Нет, только в переводе. Да, да, в переводе. Ему сложно почему так? Нет, ну время такое было.
Ну, переводами занимался. Он уже здесь учился, в Москве, в литературном институте. Здесь выпускник московский. Как-то сравнить с Бабичем можно его? С Бабичем... Ну, это, конечно, разные эпохи, разные политические ситуации у них были. Но, тем не менее, что их объединяет, это, наверное, любовь к родине, своему народу, языку. Вот это главное. Хочу свою речь закончить тоже стихотворением. Просит погромче вас.